Тарих Агай. Сәлем, достар! Бүгінгі тақырып өте ерекше, әрі тың болан кеп тұр, себебі алаш тақырыбын қозғаймыз. Бүгінгі кейіпкер кім екенін тауып көріңіздер, 5 секунд берейін, таба алсаңыз, комментарий бөліміне жазып кетіңіз. Я, бүгінгі кейіпкеріміз 1887 жылы Атырау жерінде туған алаш орданың күрескер азаматы, көрнекті қоғам қайраткері және заңгер Уәлитхан Танашев. Ол 1909 жылы Қазан университетінің заң факультетін бітіреді. 1913 және 1917 жылдары Қазан қаласында адвокат болып жұмыс істеген. 1917 жылы туған еліне келіп, әр түрлі қызметтер атқарады. Астраханға оралған соң заңгерлікпен айналысады, сол кезден бастап азаттық жолына түседі. 1917 жылы 1-ші және 8-ші сәуірде Орынборда өткен Торғай облысы қазақтарының съезінде мәжіліс төрағасының орынбасары болады. 1917 жылы Киевте тамыз айында өткен бүкіл ресейлік мұсылмандар құрылтайына қатысады. Досмұхамедұлы және Ақпаевтармен бірге Петроградтағы Шура-и-Исламдағы Алашорда үкіметінің өкілі болып тағайындалады. Кейін 1917 жылы Орынборда өткен жалпы қазақ съезінде Алашорда үкіметінің министрі болып сайланады. 1920 жылы 17 тамызда Танашев Алашорда үкіметінің вице-премьері Әлімхан Ермековпен бірге Лениннің қабылдауында болды. Онда автономиялық Қазақ Республикасы және оның шекаралары туралы мәселелер қозғалды. 1924 және 1937 жылдары Қазандағы Татар АССР жоғарғы сотында адвокат болды. 1937 жылы және 1949 жылы екінші рет қуғын сүргінге ұшырап айдауда болады. 1968 жылы Қазан қаласында дүние салады. Міне, достар, тағы бір алаш алыбы туралы тақырыпты аяқтаймыз. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, esrshahistory.kz сайтына кіріп, қызықты мақалаларды таба аласыз. Тарих Агай.